Солай қорлағым келді. Бышымбаев салтанатты не үшін видеоға түсіргенін айтты. Судья Айжан Құлбаева Бешімбаевтың видеоларды не үшін түсірген сұрады. Бұл видеоларды қалайда әсер ету үшін түсірген жоқпын. Шынымды айтсам, неге олай істегенімді түсіндіре алмаймын. Мені қалай қорласа, оны да солай қорлағым келді дейді. Еш қысылмастан Бешімбаев. Еске салсақ, кешегі сот отырысында ол құпия сөзді айтып, ұялы телефон судьяға берді. Судья Айжан Құлбаева өзі Бешімбаевтың ұялы телефонын сот талқылау аясында зерттеді. Оған қоса телефоннан суреттер мен видеоларды қарады. Ешқандай дәретхана жоқ. Ізде дейді видеода Бешімбаев Нүкеноваға. Судья видеоларды қарау барысында Бешімбаевтан Нүкеноваға еденнен не іздеткенін сұрады. Сонымен қатар судья видеолардың бәрінде киімсіз, тек қана қара плащ киген Нүкенованы көрінетінін айтты. Бұл қандай да бір монтаж. Телефонды ашып алып, жүктеп қойған болуы мүмкін дейді еш қысылмастан Бешімбаев. Сонымен қатар, Бешімбаевтың ұялы телефондағы видеоларда оның Нүкенованы бұрынғы қарым-қатынасы үшін айыптағаны естіледі. Құрметті көрермен, барлығы анық соңында бітіп, Бешімбаев лайықты жазасын алады деген үміттеміз.